Ya İbrahim Bulut Абай Құнанбаев татар молдаларына еріп өзіне молда аға сұлтан болғаннан кейін баласын атын İbrahim деп қойды. Сонда ақсақалдар айтқан ғой, әй жүйттің атын қойып не бар деп. Сол кезде Абай деп өзгерткен. İbrahim деген Авраам деген. Авраам деген еврейлердің атасы Сауд Арабтармен. Сен дұзға қайнаса да сорпасы қосылмайтын. Сосын Құнанбай деген қажылыққа барып келгеннен кейін басын ұстап келген жоқ па? Әй, сендер оқымайсыңдар ма Құнанбайдың? Жұмақта біз тұрбатырға екенбіз ғой деп. Бір таудың тасын, бір тауды орманды көлденеге апармады деп. Шөлден өлуге қалған ғой, общежитие салып кеткен. Қазақ дейтін қай жерге барғанда аруақтарға бір әулие адамдар болса, солардың басына кесене салады. Мұса пайғамбар Моисейге де біздің Ақсақ темір салып берген жоқ. Кім салып берген жоқ па? Sultan Bey barsa. Aksak Temir kançama kesene sattı. Araplar mola da salı bilmeydi o aynalayındır o. Hükümette bir tas koyup jüre veri tatta. Bu oldu. Dastarkanda tatta jürgen kalk. O kaydağı imandılık, kaydağı olarda ne? Kızı zatka sanaydı. Kızı kızganat, kızı satatın sarttın nesi o bu? Kazakta kızı törge oturgızan, oğum jakka oturgız. Kızı hürmet degen. Bir ağıldın ütküsü ustaydı de. Erkek eldiki, əyel üydiki degen kazakta. Сендер қайда қаңғып жүрсіңдер білмеймін мен. Өзің қазақтың ділі дейтін салт дәстүр дейтін жеті орайды ғой. Өздерін танымай қайдағы жоқ бір жөйттердің нелерін айтып миды ашытып отырсыңдар мына жерде. Сендермен сырласқаны мен ана 5 жасар баламен сөйлескенім жақсы. Аспаннан түсетін болса нағып жүріп біздер жұмыс жасап. Төрт қатын алам деп жас балдар жүр. Айналайын бір қатын дәрең бағып жүр. Балдарымыздың болашағы не болады деп. Тартып кетпесе екен, жаман нәрсеге ілініп кетпесе екен деп. Білім алса екен деп, еліне жұмыс жасаса екен. Өлгенде ештеңең қалмайды деген атың қалады дейді. Онда да жақсы адам болсаң атың қалады. О айтатын несі бар оның? Ойланады. Мына жерде дейтін тәңіршілдеңдер, агностиктеңдер, қай қай не еді? Бәрі қазақ үшін жүр ғой. Қазақтың ішіндегі сол сендер сияқты емес, арабты дәріптеп отырған. Өзінің бір атасын танымайды, жас балдармен сөйлесесің. Мына атаңды білесің бе? Жеті атасын да білмей, жетесіз келген. Қайдағы жоқ ана Мұхаммед пайғамбардың туып оның неше әйелі болған, неше тұқымы болғанын біледі, ал өзінің аталарын білмейді. Ол қазақ па? Тектілік деген бар емес пе? Бір емшек ембеген адамдар үйленіп жатыр ал. Мұхаммедтің өмірін үмбеті болсаңдар солай жүріңдер онда. Бірін бірін ағайын қыздарын да алып. Қазақ қашан көрдің? Жеті атағы олайды. Қан тазалығын ұстаған. Оны ғылымдарда дәлелдеп отқан нәрсе. Ал біздің мына ұстап отырған дүниетанымымыз, іліміміз, тәңірлік дейтінде ол баяғы түріктерден келатқан, түркі де дәуірінен, сақ дәуірінен келатқан нәрсе. Ол жер дейтін ғылымға ешнәрсеге қайшы келмейді. Реинкарнация деген бар ғылымда. Бәрін де айтып кеткен ғой біздің бабаларымыз. Жұлдызды айтып кеткен, арай, айман, шолпан деп. Құранда дейтін жер жалпақ дейді. Жер күн, күн жерді айналады дейді. Кешке балшыққа батады дейді. Жұлдыз шайтанға ататын дейді. Арайға ұшып жатқан жоқ қой Марсқа. Сендер қай дәуірде жүрсіңдер енді оқымаңдаршы өздерің нелеріңді. Кезінде сенген шығар енді. Ал бізге дейтін 19-шы ғасырда сол кімнің кезінде қатты кірді ғой. Екатерина. Кіргізген жоқ па татар молдаларын? Бұлардың тізесін бүктірмесек бұлар батыр халық қорықпайды, жауға шаба береді, өлімнен қорықпайтын халық. Бұларды Құдаймен қорқыту керек деп. Абрамдықтан да кіргізді ғой. Сол осы күнге дейін соғыста дейтін мана Белоруссияда нелерде балшықтан қазақтың адам қазақтар табылып жатыр. Қалай табылып жатыр? Басқа табылмаса сүйегінің қалтасында ана тапқанда тырнағы мен шашы жүреді. Шашпайды. Сақалы жүреді. Қазақтың тәңірлігі ілінбес пе бұл дейтін. Шашпайтын. Қазақ қашан көрдің аруақ деп Аллаху акбар деп шауып жүрген. Қазір спортсмендер жүр. Мына жерде сақал қойып алып Аллаху акбар рахмат сыйла деп. Аруақ деп шаппай ма? Қажымұқанның өзі аруақ деп шыққан жоқ па? Ойланыңдаршы. Сендер өздерің бабаларыңа шауып отырсыңдар. Құдай ұрған оңалар, аруақ атқан оңалмас дейді. Құдай сені жаратты, көз берді, сананы берді, жаратушы. Аяқты берді, 7 миллиард жарым халықты бұтына қарап, жуын бат, дұрыс оқымат деп қарап отырған жоқ. Сені демейтін ата бабаларың ғой, көмектесетін. Рух беретін. 21-ші ғасыр ғой айналайындар, 21-ші ғасыр ғой. Кезінде сендік, бәріміз мұсылман деп жүрдік. Артынан оқыдық, келдік, жөйттерге тірелдік. Кітаптарын оқығаннан кейін барып, саясатқа кіргеннен кейін барып, мына соғыс неден болды деп, тарихтың оқығаннан кейін барып түсіндік. Бұл үлкен догма екен. Халықты ұстау.
изм деген сөздүн баары. Калкты догмада устап, коркутуп, бирөөдү кудай менен коркутат, оору менен коркутат, согуш менен коркутат, ахирет менен коркутат. Устап ойлондурмоо. Сенин дүйнөң аспанда, ахиретте, мына дүйнөнү сен ойлонба, мынанын баары жалган деп. Пани деп. Казак жарыкты жарык дүйнө дейт. Сен ойлонба, сендер үчүн биздин балдар ойлонот деп жөйттүрүп отур. Мына байлык сендердики эмес, сендердики ахиретте, мына байлык биздин балдарыбыздыкы деп. Согон уктап отурсуңдар го сендер, эмне иштеп атасыңдар? Мына Жапониядан келген, Жапониядан отуруп сүйлөп аткан агабыз бул уяктын көрүптүр кандай дамыгып кеткенин. Соосун айтып атыр, казактын жаны ашып, казактар кичине билимге элемге умтулсун деп. Казыр балдарда билим бар ма? Билим жайлы бирөө мына мусулманмын деп жүргөн билим жайлы бирөө сурак койду ма өкмөткө? Мына билимди неге дурсамай, неге лаборатория ачпаймыз, неге осындай мектептерде, институттар, неге практика жүргүзбөймүз деп. Бирөө айтпайды го. Мешитке жыйналып деп тоңкаюу болду. Сыйына берсин мейли. Ну, билим жок го. 2025'те электронный искусственный интеллект келет. Айтайын, сот болмайт. Сотта да искусственный интеллект турат. Казыр мына соткуден дейтин операторлар искусственный интеллект робот сүйлөп атыр. Вот сонда басталат. Электронный акча келет жүйттердин чыгарган. Мине сонда сендердин ким экенин көрөсүңдөр кожайын. Соган дайын болумуз керек. Кай элдин билимди жаштары бар? Кай элдердин билимди заводдору бар? Өнүм өздөрүн өндүрөтүн эл 25'ден кийин дамыйт. Ден менен шикизат төйөнткөн эл куруйт. Он сону ойлоңдор сендер. Аспандан эчтеңе түшпөй түшөтүн болсо аталарыбыз жатпады ма? Согушпай курсун, коргойт, Алламыз коргойт деп. Биздер үчүн согушту, күн болмасын, кул болмасын деп. Ойлонатын кез келди го, бир жерге отуруп алып деп кулактан тебе берип деп, акча табам деп бир имам отур, бирөөдүн шын шайтанын чыгарам деп. Ай. Адам күлкүсү келет. Дем тосулганда эч ким өлүмдөн коркпайт, өлүмдү кабылдайт. 10 окуу, 20 окуу өлүмдөн кутула алмайсыңдар го. Өлүмдү кабылдайсыңдар. Сол урпак үчүн өмүр сүрөсүңдөр го сендер. Неге коркасың? Ана ооруп аткан адамдан врач айтат, 2 сааттан кийин өлөсүн десе, ал бакыр жыламайт, кабылдап кетет. Сендерде бир кадимки бир туяктан телефон согуп аткандай го, туяктан ойбай ана планетага кирди, мынакка кирди. Мен мисалы үйдө отурам. Ал мен жаксы намаз окумайм, жашым 20'ден кетип калды уже меники. Ал мен келем де азыр намаз окуйм десе өтөө керек дейт 50 жылдык намазымды. Мен калай өтөйм аны? Онда имамга барып акчасын эсептеп акча төлөөм керек. Ал акча саудага отурган. Кудайга акча эмне керек? Сен жүрөгүң таза болсо, эч кимге жамандык тилемесең, урлук жасамасаң, жаман айтпасаң, өтүрүк айтпасаң сен кайдагы күнә сенде? Әке шешеңди багып, эңбегин кайтарсаң, балдарыңа жол сызып берсең, билимди кылсаң. Болашак деген сол мо? Арканды кеңге салып кетпейсиң бе балдарың болашагы жакын болсо? Ал казыр биз балдарыбыздын алды эмне болотунун билмей отурук. Сол үчүн билим, кылым керек деп атырбыз. Канчама биздер дәуір урушуп кетти го мына турган Кытай 20 жылдын ичинде бир дәуір оларды не чыгарып атканын көрүп атасыңдарбы? Японияны айтпай ак кой. Япония бул кометага ушуп теңиздин астын зерттеп болду мохиттин астын. Бул уже кометадан материал алып Австралияга түшүп одан ушуп кайтадан экинчи кометаны кууп жүр булар. Өздөр жүрүп аспандан түшөт деп. Эй балдарды уктатабыз го мына мен биздер. Жарар эми жыртык носкимен жүрүп калктар акча жыйнап берет, сонун деп бирөөгө барып эки пакетин бересиңдер де ойбай осундай осундай жардам бермейсиңдер ма керим болсуңдар. Эй кармак балык берме, кармак бер дейт, окутуу керек адамдарды, өзү табатындай кылып.